Бәріңізге сәлем, құрметті көрермендер. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бұл видеода осындай бауырсақ дайындаймыз. Салқын сүт пен сметананың үстіне қантымызды салып аламыз. Содан кейін осының үстіне ыстық қайнаған су құямыз. Дрожжды салмастан бұрын тексеріп аласыздар, жылы болу керек. Осының үстіне содан кейін дрожжды салып, араластырып болғаннан кейін бетін жауып қоямыз. 10 минут тұрғаннан кейін дрожжымыз көпіреді, содан кейін барып үстіне тұз салып, одан кейін ұнымызды саламыз. Мына жерде менің камерам дұрыс тұрмай қалыпты, яғни айналып кеткен, сондықтан осындай форматта болып қалды. Енді ұнды салғаннан кейін қамырымызды илейміз. Қатты жабысып жатса кішкене ұн себесіздер, содан кейін соңында сұйық май құйып, жаңа қамырымыз жабыспайтындай етіп, бір қайтара илеп, осыны пакетке салып, жылы жерге бетін жауып қойып қоямыз. Қамырымыз ашығаннан кейін осыны екі бөлікке бөлеміз. Содан кейін тағы да бір қайтара илеп, матамызға қойып, бетін бір 5 минутқа жауып қойып қоямыз. Қамырымызды қалың болмайтында етіп жайып аламыз. Маған бауырсақтың ішіндегі тестосының қалың болғанын ұнамайды. Яғни оны пустой болады ол бауырсақ сәл. Сондай вариант ұнайды. Сондықтан қамырды сәл жұқарақ етіп жайамын. Осындай видеода көрсетілген жұқалықты. Осы қамырымызды осындай бөліктерге бөліп, ромбик түрінде кесіп аламыз. Қамырымызды кесіп болғаннан кейін осылай бәрін қойып, бетін жауып қоямын. Сосын шетінен алып, қатты қызып тұрған майға қуырып аламыз. Бауырсағымызды қуырып болғаннан кейін мен әдетте жаңа салфетканың үстіне бәрін қойып алам. Артық майларын сіңдіріп алу үшін. Бала кезімізден осындай бауырсақ жеп өскенбіз. Осы форма маған қатты ұнайды. Егер осы рецепт ұнаса, сіздер де жасап көріңіздер. Лайк басып, комментарий қалдырыңыздар.